9 сәуір 2021 жыл. Тараз айналма жолы. Ана жерде бір полицияны көрдік, бағанағы мынау биіктіктегі басып озу жолақтарын қарап тұр. Басып озсақ бұлар не дейді екен? Лишене прав дейтін бе екен? 9-2-нің талаптарын бұздыңдар деп жол жүріс қағидасы бойынша. 596-ның үшін толтырып берем деп, а? Мейрамбек мырза? Жоқ, толтыра алмайды. Негізі көбісі сөйтеді де, қорқытады да ба дейтілдерді? Қорқытады, бірақ толтыра алмайды. Толтырып жіберген? Қалай. Водитель мойындайсың ба десе, қарсы бағыт мойындаймын дейді ғой, толтырып жібере береді. Олардың дүниелері басқа. Керек дүниелері басқа жерде болады. Бар, өзіңіз дырылдатып келесіз ба? Маскаңызды көтеріп алыңыз. Бізді көргенде көтеріп алатындарыңыз бар еді ғой. Дырылдатып келесіз ба? Номен ба? Бала мен неге дырылдатамыз? Бар, сөйлесіп тұрсаңызшы енді. Не ақ дұрыс тоқтатып. Сіз экзамен алмайсыз ба? Барсаңызшы енді көрейін. Экзамен алмайсыз ба? Кірсіз көрейін сіздің неңіз. Сіз некін көре аласыз ба? Сіз негізі жүргеніңіз жақсы еді, асекеңнің бірге жүргені жақсы еді. Асекең кішкене білім еді. Менен экзамен алу мақсатында. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Уалейкум ассалам. Қалайсыздар, жақсыздар ма? Жақсы, жақсы. Ассалому алейкум. Уалейкум ассалам. Қалайсыздар, жақсыздар ма? Ассалому алейкум. Жақсы, Аллаға шүкір. Бағана біздер мана автокөліктерді тоқтатпастан бұрын. Деңіз соғып кетті ма? Бірден соғып кеткен жоқ, достар. Қар жақтан не бірденге беріп жіберді ма деп. Не, сіз бірден сөйлетсіз ба? Иә. Мен сізді тоқтатқан жоқпын мен неше раз. Жоқ, шақырдыңыз, келіп тұрмын қасыңызға. Жоқ, не мақсатпен келіп тұрсыздар? Мен түсінбей отырмын сіздің мақсатыңызды. Заңсыздықтар бола ма деген мақсатпен келіп тұрмын. Жоқ, жоқ, заңсыз. Сіздердің араларыңызда. Жоқ. Заңсыздық болмай ма? Бәрі заңмен ба? Сіз әрине айып етпеңіз, егер сіздерді бір мазалап жіберсек неше раз. Бізде бір андай бір андай ой келді да бір. Қандай ой? Сіздердің мына тұрғандарыңыз, бағыттарыңыз. А, жоқ, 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 мен оны қарсы бағытта алдап. Жоқ, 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 тұрма деп ше. Қарсы бағыт ешкім біз тоқтатып тұрған жоқпыз, қарсы бағыттан шықтық. Кешірім сұраймыз сізге. Все, хорошо. Дұрысымыз сұрап қалсақ. Не ма? Қарсы бағытқа шықты. Кім? Көліктер, иә? Жоқ, жоқ, жоқ. Басып озған. Сіз жаңа қазір бір сөзіңізді айттыңыз ғой, қарсы бағытқа тоқтатып. Не, қарсы бағытта тоқтатқан жоқпын деп отырмын. Қарсы бағытта емес деп отырмын. Таке, мына жер неше жылдамдық? Бұл жер 100. 100, иә? 110-ға дейін айдай аламыз, иә? Мына инспектордың қызметтік куәлігін көрсек болды. Инспектор, қызметтік куәлігіңізді таныссақ бола ма? Инспектор емес, взвод командирі. Ше, біз үшін инспекторсыз ба? Сіз үйтіп айтпаңыз, мен сізді өзіммен таныстырып жатырмын. Сіз қызметкер емессіз ба сонда? Инспектор деген қызметкер ба? Сіз зачем? Инспектор ол деген қызметкер. Юсупов Анвар Маратович. Маратович, аха. 22 екен. 22 шықты. Кім болғанын көріп тұр ғой. Иә, иә. Жалпы бізде мына мемлекеттік билердің мына постандары бойынша сіздерге мына реклама жасау. Қандай реклама жасау? Бұны аға, Ильхамжан аға, ренжімеңіз иә. Заң бәрімізге ортақ. Сіз бағана айтып отырсыз ғой, иә? Вы должны представлять. Ең бірінші өзіңіз істеу керексіз ғой осыны. Мен отырмын мен. Мен сіздердің көріп түсіп отырмын ғой. Маған бір обращениемен келіп отыр екен деп, мен шешіп түсіп. Жоқ, шешпедіңіз сіз, вообще тақпадыңыз. Көрініп тұр, көрініп тұр. Мы с вами, инспектор. Не надо, вот вы целый майор, да вы позорите правоохранительные. О, реклама. А? Но не, но не қазір. Мен кәдімгі телефон шалып, заказ беремін машинаға. Бір күсін үшін заказ беріңіздер. Жоқ, сіз дейтін полиция. Ас яқты. Сіздерге бір тәнімді сөйлесіңізші. Жоқ, мен сөйдім, беріп көріңіз, заказ беріп осындай машина беріп көріңіз. Жоқ, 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 қараңыз, инспектор. Мына көлік құралына әрбір реклама істеу үшін қаланың келбеті бар ғой, сәулетінің әкімшіліктің ішіне шыққан бөлімшесі ше, иә? Бөлінген. Олардан рұқсат алу керек. Біз мына машинеге, например, молоко сатамын или бір қандай да бір инстаграмда реклама қыламыз ғой, носки сатамын или бір куртка сатамын деп, иә? Оған бір арнайы рұқсат керек, иә? ИП керек. Тура сол сияқты айтып жатыр да, негізі мына подномер қой, негізі 200 теңге, 1000 теңгеден сатылады базарда. Бірақ олар қара қулық істеп жатыр да, мына Пипек Автоны реклама қылып саттырып жатыр да соны. Осыны тыйым салатынын айтып жатыр. Қазақстан Республикасының заңнамасында бекітілген бұл.
түсіндіңіз ба? Кәдімгі арнайы, но несіз алу керексіз да бағанағы. Мейлі Қазақстан деп қойсын, мейлі бір Тараз, Жамбыл облыс деп қойсын да. Именно мынаны ше, мынаны олардың істеп отырған қулығын айтып жатырмыз. Түсіндіңіз ба? Но негіз заңда бекітілген қазір біздер әкімшілікке арыз шағымданатын болсақ, сіздерге штраф өндіріледі деген. Түсіндіңіз ба? Қағаз жүзінде сіздерге жауап береді. Хорошо, қағаз жүзінде шағымдансаңыздар болады. Болды. Болды. Жалпы өзіңіз бұны құптайсыз ғой, дұрыс емес екен, иә? Қалай дұрыс емес екен? Жоқ, олай реклама шықпайды ғой. Бұл базарда сатылып отыр бұл. А, базарда осылай сатады ма? Өзінше бұл салоннан шыққан подноменник. Базарда осылай сатады дейді, бұл салоннан шыққан дейді. Базарда болды, Дәурен мырза. Жақсы, сау болыңыздар. Сау.